Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Несие алу оңай, қайтару қиын, бірақ жуырда халық пен банк қарыз беретін ұйымдар арасын реттейтін заң қабылданды. Арнайы талаптарға сай келетін азаматтар 3 наурыздан бастап банкроттыққа өтініш бере алады. Бүгінде бұл мүмкіндікті 214 000 тұрғын пайдалана алады. Рәсімдердің 3 түрі қарастырылған. Ол соттан тыс банкроттық, сот банкроттығы және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Борышкерлер тағы қандай жайттарды білу керек? Бұл туралы толығырақ маманнан білсек. Соттан тыс банкроттықты тек банктер, микроқаржы ұйымдары және коллекторлық агенттіктер алдындағы қарыздары бойынша келесі шарттарда қолдануға болады. Борыш 5,5 миллион теңгеден аспаса, өтініш берген күннен бастап қатарынан 12 ай ішінде міндеттемелері өтелмеген болса, тіркелген мүлік оның ішінде ортақ меншіктегі мүлік жоқ болса, банк пен берешектер бойынша жұмыс жүргізілсе, банкроттық 7 жыл бойы қолданылмаса. Айта кету керек, сот банкроттығы 5,5 миллион теңгеден астам қарыздарға қолданылады. Бұл ретте несие беруші борышкердің тұрғын үйін тартып алуға құқылы ма? Егер жалғыз тұрғын үй кепіл нысаны болып табылса, онда кредитор оны қайтарып алуға құқылы. Егер жалғыз тұрғын үй кепіл болмаса, несие берушілер оны талап ете алмайды. Үшінші рәсім – төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Тұрақты табыс болған жағдайда қарызды төлеу үшін 5 жылға дейін сот тәртібімен бөліп төлеу жоспарын алу мүмкіндігі қарастырылған. Банкроттық туралы өтінішті борышкер есалық азамат мобильді қосымшасы арқылы немесе ЕГОФ арқылы жіберуге болады. 2023 жылы Ұлыбританияның жалпы ішкі өнімі 1,2%-ға қысқарады. Еуро аймақ пен Біріккен Корольдік экономикасы қазірдің өзінде рецессияға ұшырады. Голдман Сакс сарапшылары осылай деп мәлімдеді. Атап айтқанда, олар Еуропаның басқа аймақтарына қарағанда энергия бағасының өсуіне қатты зардап шеккенін, соның салдарынан жалпы инфляция өскенін атап өтті. АКШ-тың ең ірі онлайн бөлшек саудалаңы Amazon 18 мыңнан астам жұмысшыны қысқартпақ. Қараша айында компания жаппай жұмыстан босатуды бастайтынын хабарлаған еді. Ол кезде жоспар 10 мың қызметкермен шектелген. Соңғы 2 жылда саудалаңы қызметкерлерінің саны онлайн қызметтерге сұраныстың артуына байланысты 2 есеге өскен. Ел жаңалықтарына тоқталсақ, қазақстандықтардың қаншасы қолма-қол ақшаны пайдаланады? Ұлттық банк осыған қатысты әлеуметтік зерттеу нәтижелерін жариялады. Сауалнамаға 9628 респондент қатысты. Оның 6095-і жеке тұлға, 3533-і кәсіпкерлік субъект. Зерттеулерге сүйенсек, респонденттердің 60% қолма-қол ақшаны күнделікті есеп айырысу үшін пайдаланады. Азаматтар аптасына орташа есеппен 27 000 теңге қолма-қол ақша жұмсайды. Жалпы шығыстардағы оның үлесі 35%. Кәсіпкерлер айналымындағы қолма-қол ақшаның үлесі 35%. 26 мамырда қатты пайдалы қазбаларды өндіру бойынша жер қойнауын игеруге құқық беретін аукцион өткізіледі. Аталған аукционға алтын, күміс, барит, көмір, фосфорит және тағы да басқа пайдалы қазбаларға байланысты 28 лот қойылады. Оған қатысу үшін өтінімдер алдағы ақпан айының бірінен бастап 24 наурызға дейін қабылданады. Елімізде қымыз өндірісі 9,2%-ға төмендеді. Есесіне шұбат өндірісі артты. Биылғы қаңтар-қарашада 1520 тонна қымыз өндірілген. 2021 жылдың сәйкес кезеңінде ұлттық сусын өндірісі 154 тоннаға жоғары болған. Шұбат өндірісі 7,8%-ға артты. Өткен жылдың 11 айында түйе сүтін өндірушілер 2644 тонна шұбат алды. Бұл 2021 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 191 тоннаға жоғары. Өткен жылы отандық өндірушілерге 422 миллион теңгеден астам қаражат өтелді. Бұл туралы Қазақстандық индустрия және экспорт орталығы хабарлады. Ол еңбек өнімділігін арттыру бойынша мемлекеттік қолдау шараларын іске асыру шеңберінде болды. Жалпы саны өндірушілерден 78 өтінім келіп түсті. Салалық бөліністе өтінімдердің көпшілігі машина жасауға қатысты. Елімізде іскерлік белсенділік индексінің динамикасы біршама жақсарды, алайда көрсеткіш бұрынғыша теріс аймақта. Оған логистикалық тізбектің бұзылуы ықпал етті. Салаларға тоқталсақ, өндірісте іскерлік белсенділік артты. Қалған секторларда индекс айтарлықтай өскен жоқ. Бұл ретте құрылыста көрсеткіш 46,9%-ға дейін біршама жақсарғаны байқалады. Қызмет көрсету секторында көрсеткіш өзгеріссіз қалды. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.